Хабарымызды жалғастырамыз. Павлодар педагогикалық университетінің қабырғасында Әлкей Қаханұлы Марғұланның бюсті салтанатты түрде ашылды. Шараға академиктің қызы Данель Әлкейқызы, Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім вице-министрі Қуаныш Ерғалиев пен университеттің экс-ректорлары қатысты. Елордалық мейман білім ошағының әлеуетін жоғары бағалап, ақжарма тілегін білдірді. Бүгінде ұстаздар ордасы 60 жылдық мерейтойын атап өтуде. Институт 2017 жылы университет атағын алып, үздік 5 педагогикалық оқу орындарының қатарына енді. Биыл мерейтой қарсаңында киелі қара шаңыраққа Ертіс Баян өңірінен шыққан академик Әлкей Марғұланның есімі беріліп, бюсті ашылып отыр. Қазақтың тұңғыш ұлттық археологиясының атасы, ғалым, академик Әлкей Қаханұлы Марғұланның мүсіні ашылып отыр. Бұл Павлодар педагогикалық университеті үшін, ұжым үшін, студенттер үшін үлкен құрмет деп санаймыз. Және жүктелген міндеттер. Салтанатты шарада академиктің қызы Данель Әлкейқызы сөз алып, ыстық ықыласын білдірді. Қиылы Павлодар жерінде осындай университет болғанына, әкемнің туған жерінде мен просто это какое-то совершенно неповторимое событие. Я хочу сказать огромную благодарность за большую подготовку к этому событию, за то, что это вообще произошло. Сонымен қатар университет қабырғасында жерлесіміз белгілі ғалым Әбікен Бектұровқа арналған кабинеттің ашылу рәсімі өтті. Іле мәртебелі меймандар, өнегелі тұлғалар кітаптар сериясының тұсаукесеріне қатысты. Айта кетейік, аталмыш кітаптар сериясының 12-сі осыдан 5 жыл бұрын шығарылған. Жалпы, Әлкей Марғұлан атындағы Павлодар педагогикалық университеті осы 60 жыл ішінде 40 мыңнан астам шәкірт тәрбиелеп, болашаққа қадам бастырды. Бүгінде 5 мыңнан астам студент білім алуда. Зұлқарнай Ермұратұлы, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.